Астанада кезекті жалақы дауы. Бұл жолы Елорда көшелерін көркейтумен айналысқан фирманың жұмысшылары маңдай тер ақыларын талап етіп жатыр. Бас қаланың орталығындағы орындықтарды бояп, әрлеумен айналысқан жұмысшылар тіпті әкімдікті сотқа берген. Ал шенеуніктер атқарылған жұмысқа көңілі толмағандықтан бір тиінді төлеуден бас тартып отыр екен. Тараптарды тілшіміз Досжан Маратұлы тыңдап келді. Нұрсат компаниясының қызметкерлері күнде жұмысқа келгендей Алматы ауданы әкімдігінің алдын торуылдайды. Бірақ ол үшін ақша төлеп жатқан ешкім жоқ. Жұмысшылар керісінше айлап жалақысын ала алмай жүр. Ашынған жұмысшылардың айтуынша, компания әкімдіктің тапсырысымен жұмыс істепті, яғни 100 миллион теңгенің тендерін ұтып алып, қаланы көркейтумен айналысқан. Көшедегі орындықтарды бояп, түрлі ұсақ-түйек жұмыстарды атқарған. Бұл үшін әкімдік алғашқыда ақша бергенмен, кейін соқыр тиын да төлемей қойды, дейді жұмысшылар. Нам обещали оплатить в пятницу. Өткен жұмада төлейміз деп уәде берген, бірақ ақша әлі жоқ. Жұмысшылардан ұят болды. Жалақыларын төлей алмай жатырмын. Барлығы маған қайта-қайта келіп, әкімдік берген ақша қайда деп сұрай береді. Бірақ әкімдік маған ештеңе берген жоқ. Сол жалақыларын ала алмай жүрген жұмысшылардың бүгін төзімі таусылғандай, олар әкімдікке баса көктеп кірді. Темір тосқауылдан емін еркін еңкейіп өткендер бірден әкім орынбасарының кабинетінен бірақ шықты. Шенеунік болса, ақша төленбегенін мойындап отыр. Бірақ оның себебі бар, яғни фирма жұмысты шала шарпа атқарған. Сөйтіп әкімдіктің көңілі толмаған соң, келісілген сомманың жартысы ғана төленіпті. Неге төлемей отырмыз? Өйткені бюджет ақшасын атқарылмаған жұмысқа қалай жұмсаймыз? Барлығы қалай болса солай істелген. Қазір серіктестіктің жұмысын тексерген мамандарды шақырайық. Шығарған қорытындысын айтып берсін. Фирманың істеген істермен қоса құжаттары да дұрыс емес. Компанияның салғырттығын айтқан әкімдіктегілер кейін дәлел ретінде шала жұмысты шұқып көрсетті. Қаланың қақ ортасындағы орындықтардың түгелі дерлік дұрыс боялмаған. Қазір мердігер мен әкімдік бір-бірін сотқа сүйреп жүр. Егер сот компания жұмысын салғырт атқарған деп тапса, ол лицензиясынан айырылып қара тізімге енуі мүмкін. Онда фирма бұдан былай мемлекеттік сатып алуларға қатыспайтын болады. Ал жұмысшылар жалақысыз қалмақ. Досжан Маратұлы, Владислав Фоднев, КТК.